Армысыздар, құрметті спорт сүйер қауым. Эфирде спорт тайм хабары және оны сұнушы Мұрат Мұқашұлы. Біз бүгін Алакөл ауданы Лепсі ауылындамыз. Ал хабарымыздың бүгінгі тақырыбы шаңғы спорты. Шаңғы бөлімі Лепсідегі облыстық спортта дарынды балаларға арналған мектеп-интернат ашылғалы бері жұмыс істеп келеді. Жетісу жеріндегі ең үздік шаңғышылар бізде дейтін мұндағы мамандар. Қазір мектеп-интернатындағы шаңғышылардың шеберлігін шыңдайтын Меруерт Имашева Қонаева. Өзі Шығыс Қазақстан облысының тумасы. Меруерт сол жақта ридердегі қысқы спорт түрлерін оқытатын мектеп-интернатында білім алыпты. 2003 жылғы республикалық интернат нақты қысқы түрлерінен ашылды. Интернат 2003 жылғы біз бірінші интернаттың ашылуына біз бірінші болдық. Бірінші түлегі, бірінші выпуск біз болдық. Ол жақта бүкіл Қазақстанның жалпы бүкіл қаланың балалары оқиды. Республикалық интернат. Ол жақта шаңғыдан басқасы биатлон бар, горный лыжи бар, фристайл бар. Осы жақында колледж ашылды ол жақта. Мектебін арнайы интернаттың, арнайы спортшыларға арналған мектеп интернат. Меруерттің өзі кезінде талай аламанда бақ сынады. Спорттық бағдарлаудан спорт шебері дейтін дәрежесі де бар. Сөйтіп шаңғы сайыстарына қатысып жүрген жерінен оған бапкер болуға ұсыныс түсіпті. Шығыстың шаңғышы қызы дәм тартып, міне содан бері Алакөлде еңбек етіп келеді. Спортивный ориентирование қатыстық. Үшінші дүниежүзілік мирға қатыстық. Спорт шеберімін. Спорттық бағдарлауда шаңғыдан да спорт шеберімін. Мына жақта арнайы біздің басшымыз Омаров Сержан Бостанұлы арнайы шақырды. Ақылдасып осы жұмысты бастық кеттік. Содан бері жаман емес, өте жақсы деп айтам, арғарай одан сайын жақсы болады деп сенімдім. Қысқы спорт түрлеріндегі керек жарақтардың қымбаттығы жайында біраз естіп жүргеніміз рас. Оның ішінде әсіресе шаңғы спорты ерекше орын алады. Мұнда қажетті дүниелерді кез келген адамның қалтасы көтере бермейді. Шамамен нақты қанша болады екен? Бұл жөнінде осы спорттың бел ортасында жүрген мамандардың өз аузынан білгеніміз жөн болар. Жалпы қысқы спорт өте қымбат деп естейміз спорт түрлерінің ішінде. Жай ғана костюмдерінің өзі біраз баға тұрады екен. Соны маманның өз аузынан естіп көрейік. Любой спортсмен шаңғы спортынан бір спортсменді киіндіру үшін өте қиын. Өйткені көбінде қымбат қаражаты, өзіне қаражаты көбіне жетпейді. Сол үшін шаңғыдан көбі қатысам дейді да, оны қатысқаны мүмкіндігі жоқ. Қатысуға мүмкіндігі жоқ. Мысалы, мынау инвентарь дейміз ғой, мынау таяқ, лыжи, ботинки бір комплекті жинау үшін 500 евродан жоғары керек. Енді оны теңге тілімен айтсаңыз, біздің тілмен қанша? Теңге мен өткенде ол деді полный комплект алу үшін 350-400 мың теңге керек. Яғни осы сіздің үстіңіздегі дүниелерді толық комплект деп айтамыз ба? Толық комплект ол міне таяқ, лыжи, ботинки. Он бөлек біздің экипировка дейміз ғой, комбинезон бөлек ол арнайы. Үстіңіздегі дүниелер. Осы комбез дейміз, оны арнайы жарысқа киілетін комбез. Одан кейін тренировкаға арнайы дайындалғанға разминка дейміз. Оған бөлек арнайы шапкі, жылы шапкі бар, гоночный дейміз, жарысқа арнайы шапкі бар, перчатка да түр-түрімен бар. Оған не арнайы чехол бар ботинканың үстіне кетін. Ол дүние, ол да бір талай ақша тұрады енді. Көзілдірікті кию керек сияқты. Көзілдірікті кию керек, өйткені қардан көзін ауыру мүмкін, спусттан жел соғады, көзілдіріксіз өте қиын. Демек, кәсіби түрде айналыса алмаймын? Кәсіби түрде айналыса алмаймын, сол турист ретінде жүруге болады, а яғни кәсіп түрінде ол өте қиын болады. Өзіңізге ыңғайлы да, ыңғайсыз. Демек, енді көріп тұрсыздар ғой, мына маманның қолындағы осындай шаңғы таяқшалары, мына шаңғының өзі. Жалпы үстіндегі комбез деп айтады екен, яғни спорт киімі. Осының барлығын қосқанда шамамен 400-500 мың теңгеге бағаланады екен. Енді екінің бір айналыса алмайтын қысқы спортпен, шаңғыменен енді өздеріңізге түсінікті шығар. Лепсілік шаңғышы өрендер жоғары нәтижесімен дараланады. Олардың қатарында ел біріншіліктерінің бірнеше дүркін жеңімпаздары бар. Мәселен, Айша Рақышева Қазақстан чемпионатында 4 рет жеңіс тұғырына көтерілді. Меруерттің шәкірті жақында жасөспірімдер арасында Швейцарияның Лозанна қаласында өткен қысқы олимпиада ойындарына қатысып қайтты. Ерекше атап өтсек,
Айша сол сайыста ел құрамасының сапында ең жоғары нәтиже көрсеткен болатын. Қысқасы, лепсілік шаңғышыны қазір қысқы спорттағы еліміздің басты үміттерінің бірі деуге болады. 2019 жылы арнайы бөлік деп есептеймін. Өйткені мен оқушым Ракишев Айша Виктор қызы, 2002 жылғы қыз. 4 дүркін Қазақстан чемпионы. Осы 2019-да Дети Азии деген үлкен жарыста 3-ші орын алды. Осы 2020 басында январьдың олимпиадаға барды. Швейцарияда Лозанна қаласында. Ол жақта ең жақын 25-ші ең жақын Айша болды Қазақстан спортшыларының арасында. Ақбұлақ комплексінде 1-ші тур Қазақстан Республикасының кубогы өтуде. Содан 1-ші жарысында спринтте конюкта 1-ші орын алды. Арғарай чемпионат молодежный чемпионатқа Германияға жүлде алды. Мынау енді күнделікті біздің жаттығуымыз. Күніне 2 рет жаттығамыз. Каждый тренировканың өз планы бар. План бойынша жаттығу жасаймыз. Бүгінгі план бойынша 2-ші тренировкамыз 25 шақырым өтуде. Міне осылайша мұндағы өрендер мектеп-интернат ашылған 5 жыл ішінде ел бөлемінде танылып үлгерді. Бұны ең алдымен тынымсыз еңбекпен бапкерлер жұмысының жемісі деп білеміз. Сондай-ақ Лепсі жерінің табиғи ерекшеліктеріне де тоқталып өткен жөн. Мамандардың айтуынша бұл жер орта таулы аймақ саналады. Тегістіктен біраз жоғарыда орналасқандықтан бұл арада жатқан шаңғышылардың тыныс алу жүйесі мықты болады екен. Жалпы Лепсіде жалғыз шаңғы ғана емес, тағы да басқа көптеген спорт түрлерімен шұғылдану пайдалы дейді. Жалпы, өте шаршадық бүгін. Бұл енді жігіттер, қыздар өте дайындалған ғой. Мынау Лепсі таулары, мынау Алакөл ауданындағы орта таулы аймақ болып саналады. Дәл осындай жерде жай қалыпты жерге қарағанда шаңғымен айналысу ғана емес, жалпы физикалық нагрузкалардың өзі дене қимылдары жалпы ауыр деп айталады екен. Оған біз шынымен бүгін толықтай көз жеткіздік. Бір 10-15 метр шаңғы тептік па, теппедік па? Шаршап қалды қалымына жігіттер, қыздар енді. Шынымен де үйренген ғой. Бірақ біраз уақыт дайындалсақ, үйреніп кетеміз деп айтады мамандар. Көрейік енді бүгін бір күн ішінде үйрене аламыз ба орта таулы аймаққа, шаңғыға. Лепсіде бір рет болған адамның өзі бұл жердің ерекшелігін байқайды. Ауыл айнала қоршаған таулардың етегінде орналасқан. Қыста қалың қардың құрсауында қалады. Мұнда жаз мезгілі өте қысқа келеді. Лепсі қазан айынан ақ кілемге оранады екен. Табиғаттың мұндай ерекшелігі шаңғымен айналысуға өте қолайлы екені анық. Лепсіні бөлек айтсақ, мына жерде айтады спортсмендерге арнайы таулы жер жақсы деп, Среднегорье дейміз. Соған ауа райына қарап, мына бізге ең маңызды қар дейміз ғой. Ерте қар жауады. Октябрь айында біз уже қыстық сезонды баста кетеміз. Ол бәр жерде болмайды. Сондықтан Лепсіні ауа райы именно шаңғы қысқы түрлеріне өте маңызды, пайдалы. Таудың бәр әсер етеді деп ойлаймын. Спортқа именно біздің шаңғы саласына өте жақсы әсер етеді. Мұнда Айшаның ізін басар жастар жетерлік. Есімдер ел көлемінде танылып үлгермесе де, біраз биікті бағындырған балалар. Айдана Шәкір, Қайрат Салқынбек секілді өрендер облысымыздың ең үздік шаңғышылары. Республика чемпионаттарында да жүлде тұғырынан көрініп жүр. Ерінбей еңбектенсе, бұлардың да алар асуы әлі алда дейді бапкерлері. Нәтижелері Салқынбек, Қайрат туралы айтсақ болсақ, ол осы 2019-да жазғы Қазақстан Республикасына роллердан классика мен конек жүрісінен 2-3 жүлдегер Қазақстан Республикасы. Шакир Айдана осы бізде 1-ші рет Щучинск қаласында детско-юношеский фестиваль болды. Сол кезде Айша финалда спринтта 4-ші орын алды. Айдана Шакир Алматы облысы Есік қаласының тумасы. Мұндағы интернат оқып жатқанына биыл 2 жыл болыпты. Шаңғымен бала кезінен әуестенген. Лепсідегі спорт мектебі туралы Айша Рақышевадан естідім дейді бұрынды шаңғышы. Содан жас спортшы шаңғының қыр-сырын меңгере түсу үшін осындағы интернатқа келуге бел буған. Қазір Айдана жасөспірімдер арасында ел біріншіліктерінің жүлдегері. Өмірін, болашағын осы шаңғы спортмен байланыстырып отыр. Таңертең 6-да тұрамыз, сосын зарядкаға шығамыз. Зарядка жүгіріп келеміз, созылып, имитацияны мынау, сол. Сойын, тамақ, сабақ, тренировка, лыжы күнде. Тренировкадан кейін
Так сабаққа бар кеп, қайтан тренировкаға шығамыз. Күніне неше жаттығу, әр жаттығудан неше шақырым дегенде жаттығудың түрлері жайлы? Әр жаттығу енді ол бізге уақытқа байланысты. Белгілі бір уақытты береді, сол уақыттың ішінде жүріп өтеміз ғой. Уақытқа байланысты қанша километр жүретініміз, шақырым жүретініміз. Мысалы, өзің қанша ең ұзақ шақырым жаттығуды істеген? Ең ұзақ шақырым 40 километр шығар. Неше уақытта, ауыр ма? Ауыр, ауыр, қатты емес, үйреншікті. Примерно 3 сағат сол. Жалпы айналысқаныма 3 жарым жыл болды. Балаға қарап қызықтым. Сосын балармен бірге барымда тренировка істей бастадым. Сосын ауылда 2 жыл тренировка істедім. Сосын осы интернет, Лепсе деген интернет бар екен естідім де, осы Лепсеге келдім де. Сосын Мерет апай дайындады мені. Сосын осы жылы жазда чемпионат Қазақстанда призер болдым мен. Сосын осы жақында Чучинск қаласында жарыс болды. Сол жарыста тоже призер болдым. Шаңғы спортында жеңіске жету оңай емес дейді мамандар. Мұнда барлығы тек қана спортшыға байланысты емес. Мәселен, қандай да бір шаңғышының дайындығы мықты делік. Алайда ол мәреге бірінші келе алмауы да мүмкін. Жүлдеден дәмелі болсаңыз, ең алдымен шаңғыңыз жақсы сырғанасын деп тілеңіз. Ол үшін арнайы жақпа майлары болады екен. Оның да түр-түрі бар. Әрқайсысы өзінің құрамымен, мақсатымен ерекшеленеді. Бірі қардың ерекшелігіне байланысты болса, екіншісі ауаның жағдайына қарай таңдалады. Қысқасы, бұл өз алдына бір кішігірім ғылым деуге болады. Жалпы, андағы дүние не үшін бұл? Қандай пайдасы бар? Лыжы деген оңай нәрсе емес. Бұл өте маңызды лыжняға классический ход деп айтылады. Колодка. Колодка арнайы май жағылады. Сол үшін май ұстау үшін осынша әр түрлі ауарайға байланысты май жағамыз. Температураға қарап, влажностьқа қараймыз, қардың құрамына қараймыз, соған қарап арнайы майдар бар. Майдың түр-түрі бар. Мысалы, андағы майдар не деп аталады? Май Свикс красный минус 1.25. Бұл майды арнайы сборный командадан, арнайы шетелден список бойынша біз сол аламыз. Өзімізде Қазақстан ондай жоқ. Жарыс барысында бұл майды өте маңызды емес дейміз ғой. Қаншалықты маңызды жарыс барысында? Жарыс барысында өте маңызды, өйткені колодка ұстамаса, спортсменнің скорость азаяды. Лыжы жүрмеуі мүмкін. 50% спортсменмен 50% лыжыдан байланысты. Қалай дайындайсың? Қандай парафин, мазь, қандай порошок, эмульсиямен дайындалады бұл бәрі. Соған байланысты бәрі осы. Смазка деп айталады, осының бәрі 50% смазкадан байланысты. Спортшының бабымен баға қатар шапса дейтін қанатты сөз барлығымызға таныс. Ал бұл жерде оны сәл басқаша айтуға болатын сияқты. Шаңғышыларға бабың мен шаңғың қатар сырғанасын деуге болады. Шаңғының пайдасы өте зор. Қыста көбіне біз далада жүреміз. Ал басқа спортта болса көбіне залда істейді. Біз далада, таза ауада көбіне жұмыс істейміз. Сосын біз көбіне жүгіреміз. Дыхание мықты болады дейші? Иә, дыхание. Көбіне дыханиеге күшке көп жұмыс істейміз. Ең мықты қандай қасиет керек шаңғыда чемпион болу үшін? Чемпион болу үшін бастысы өзіңе сенімді болу керек. Сосын жанындағы балаларға қарау керек. Басты жан кетпеу керек жарыста. Басқа өзіңе ойласты қалған. Шаңғыға қажетті жақпа майынан бөлек, жарыс кезінде спортшының жанып кетпеуі, яғни осалдық танытпауда маңызды әрине. Сондықтан балалар жаттығуда барын салады. Бүгінде аянып қалған жоқ. Ал біз оларға ілесеміз деп жүріп, шаршап қалдық. Арнайы дайындығым болмаған соң енді осылай болары түсінікті ғой. Ох, шаршадық, қиын екен. Шаңғыны біраз уақыттан кейін шешіп, қолымызға ұстап алдық. Дегенмен осындай қар белінен асатын орта таулы аймақта жаяу көп жүре алмайды екенсің. Амал жоқ, қайтадан шаңғыны киюге тура келді. Бірақ бұл жолы дұрыс сырғанауды, яғни шаңғыны дұрыс тебудің тәсілдерін үйреніп алуды ұйғардық. Қаншалықты машықтан алғанымызды кім білсін, әйтеуір шамамыз келгенше тырыстық. Екі түрі бар, ол классика түрі және конек түрі. Енді мен дұрыс себе алмаймын ғой, маған үйренгім келеді. Қайсысы жеңіл болар еді? Сізге жеңілдеуі конек стилі болады, соны сізге көрсетейін. Енді кішкене мүмкіндік болса ақырынырақ көрсетсеңіз, асықпай. Аяқта нықтыру керек, лыжыны батырып,
қолды жерге батырып, елочка дейміз ғой, аяғыңызды ашып, шырша, шырша ходпен, аяғыңызды ашып, нықтырып, қолды алдыға созып, таянамыз. Аяқтан аяққа ұсамыз. Я, дәл солай. Сол аяқ кеткенде, сол аяқ қат, сол аяқпен сол қолға таянасыз. Он аяққа кеткенде, он аяққа. Былай солға таянсаңыз, он аяқты құрғана алып отырасыз. Жалпы, мен сияқты бірінші рет шаңғыға мініп тұрған адам, білмейтін адамға неше уақытта осы меңгеруге болады шаңғы тебуді? Он арнайы енді күніне екі уақыт біз сияқты жұмыс істесеңіз, ол өз адамнан байланысты, өзінің ниеті талпынысына байланысты, ниетіне қарап. Үйренсе, бір айда үйренуі мүмкін. Әрқалай, дейсіз ғой. Әрқалай. Лепшілік мамандар сапалы шаңғының маңыздылығын жоғары қояды. Өкінішке қарай, мұндай шаңғылар баланың барлығына бірдей жете бермейді. Бірақ осыған қарамастан ешкім қол қусырып отырған жоқ екен. Лепшілік бапкерлер мен өрендер қолда бар дүниелерімен ақ жоғары нәтижелерге ұмтылып жатыр. Осындай кедергілер болмаса, жалпы Алматы облысының шаңғы спортындағы әлеуеті жоғары дейді Меруерт. Біздің инвентарға келсек, бір шаңғымыз 350 евродан жоғары тұрады. Оны бізде бюджет дейміз ғой. Бюджет оның көбін бізде госзакуп дейді. Госзакуп қыз біз өз ақшамызға оны ала алмаймыз. Мүмкіндік жоқ. Госзакуппен алғанымен ол ең средний вариант келетті, а оның каждый лыжны структурасы бөлек, каждый базасы бөлек, каждый выпускы бөлек. Оның айта берсек, мәселесі өте көп. Біз Нобыста ол арнайы дүниежүзілік жарыстың ережесіне сай келетін комплекс. Сондықтан енді біз ойлаймыз, сондай облысымызда комплекс болып жатқанымен біздің спортшылар арғарай жақсы дамып. Мұндағы шаңғышылардың жаттығуы екі кезеңнен тұрады екен. Балалар алдымен даладағы трассада шеберліктерін сынайды. Содан кейін шаңғыларын жинап, интернатты бетке алады. Бұл мен жаттығу біздің біткен жоқ. Қазір біз базаға барамыз, одан кейін арнайы киімді ауыстырып, арнайы жаттығу жасаймыз. Одан кейін базада арнайы шаңғының смазкасы басталады. Интернатқа келгеннен кейін өрендер шаңғыларын рет-ретімен орындарына қояды. Содан кейін арнайы дене бұлшықет жаттығуларын жасайды. Бұл даладағы бірнеше сағаттағы суықтан кейін бұлшықеттерді босатуға пайдалы екен. Сондай-ақ жауыраған денені жылытып, өне бойыңыздың ауыр қалмауы үшін де маңызды. Осындай жаттығулар жасайтын спортшылар келесі дайындыққа өздерін жақсы сезініп, тыныққан күйде барады екен. Даладан кеп шаң теп біткен соң үш еркеп жастайшкім жасаймыз аяқ қолға. Бастан басып аяқ қолға дейін, аяғымызға дейін. Құштап шаң тепкенен аяқ қолымыз қатқылмыз созылу үшін. Сіз ертең пайдасы бар да ертең қайта лыжыға шыққанда аяқ қолы ауырмауға. Біздің бір күніміз осылай өтеді. Лепсідегі спорт интернатының өрендері жаңа сайыстарға дайындалып жатыр. Алдарына тек биік мақсат қойып отыр. Оның үстіне қатар жүрген Айшаның олимпиада аламанына қатысуы мұндағы өрендерге қосымша жігер бергені анық. Қалай болғанда да бабыңмен шаңғың қатар сырғанасын дейміз лепсілік өрендерге.